окей okay, барлықтарына сәлем мұғалім қауым он сыныптар ә, бүгін бізде си... нкт байланысты талдау супер супер күшті сұрақтар так бұл анау видео лайк жинады 280 лайк жинады мына видео 280 лайк жинайды мен сосын келесі талдауды шығарамын мына видеоға лайк басамыз достарымызға таныстарымызға туыстарымызға жеңгелерімізге бажаларымызға жібереміз 280 жүз лайк жинаймыз да келесі талдауды мен шығаратын боламын okay. окей okay. бірінші сұрақ The correct order of adverb. үстеудің дұрыс сөз реті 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 әр үстеудің реті бар Adverb of manner ол сөйлемнің бір жерінде тұрады Adverb of frequency ол сөйлемнің басқа жерінде тұрады оны курста өтеміз they were late never never uh, they were never late Bulgar. they were never late he speaks three languages well he never he has never been to New York UK he goes to work every day on foot every day he goes to work on foot every day the shop is the Шау the бі, he speaks three languages well. Себа, мұна well соңда болады. Так. А, шо, нормал екен. Both possible comparative ER EST or more the most. Қайсын есінде, не еді аты, ER EST, more the most деп түрлендіруге болады. Strong, stronger, strongest. Funny, funnier, funniest. Uh, hot, hotter, hottest, hottest. Uh, gentle, gentler, gentlest, e, uh, more gentle, the most gentle. These are nana. Gentler, more gentle, gentlest, the most gentlest, the most gentle. осылай екі түрлі түрлендіруге болады джентл дегенді тура осыны мен элит топта біз талдауда өттік мынаны біз мынаған практикалық сабақ өткенбіз сын есімге байланысты i remember, no, ну дан кейін герунди болады герунди болады сондықтан asking. i remember asking. i remember asking. asking. келесі ә, так Correct, uh, choose the correct order of adjectives. сын есімдердің дұрыс реті сын есімдердің реті қандай о сас ком о сас ком и мына жақта кішкентай зат есім и негізгі зат есім окей okay. uh, Big дегеніміз ол бізде size. Expensive дегеніміз opinion opinion бірінші тұрады Opinion бірінші тұрады Ағате. қате вот спортс ол қайтадан бізде оpinion оpinioн бірінші тұрады осы German brilliant motorbike brilliant бізде opinion ол да бізде бірінші тұру керек a fascinating ancient monument fascinating opinion ancient age ancient міне age. opinion мына жақта міне opinion тұр opinionнан кейін age, одан кейін монумент бізде міне негізгі зат есім сондықтан бәр, бәрі ретімен тұр сондықтан осы ди жауабы бізде тұрыс. қандай реті opinion сай age, шейп color, color origin, материал материал сосын тағы бір сипаттайтын зат есім и сосын негізгі зат есім ну и алдында артикль болады Алдында бізде артикуль болады міне yeah. a fascinating ancient monument келесі uh, we use the, uh, before superlative adjectives суперлатив күшейтпелі сын есімдердің алдында қолданамыз не қолданамыз The деген артикульді қолданамыз the артиклі арқашанда күшейтпелі сын есімдермен бірге жүреді келесі choose the compound noun. Noun дегеніміз не деген, деген сұраққа жауап береді White-Eyed, қандай қандай кең көзді каппорт не Eco-friendly, қандай ну типа экологичный эко friendly экологичный қандай Waterproof, су өтпейтін қандай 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 су өтпейтін соқтан зат есім бізде біреу ол капборд не, кап и board. б жауап дұрыс Uh, choose the correct dependent preposition. Be happy with about the answers. Be proud of. Be excited. Be fascinated about. Be excited about тоже. Sometimes the are Be happy with. Be happy about. И Dependent preposition. The хай менде бір сабақ бар осы каналда осы депендент ге байланысты сол сабақтан қарап алсаңыздар болады осол жақтан келген тізім абсрюкт нау абсюкт нау біз ұстай алмаймыз көре алмаймыз пис деген бейбітшілік осыған жауабы дұрыс сок деген шұлық шұлықты ұстай аламыз көре аламыз ұстай аламыз көре аламыз бұл конкрет number намберді біз көре аламыз санды көре аламыз ғой сандарды көре аламыз с қате деген стол столды ұстай аламыз көре аламыз д қате пис деген бейбітшілік бейбітшілікті көре алмаймыз ұстай алмаймыз дәмі де жоқ так i was by your work by was то есть кейін вообще ос деген не to be, иә кейін екі нәрсе болу мүмкін ing немесе етістік үш бізде бай деген тұр бай подсказка беріп тұр ол етістік үш болатын сондықтан етістік үш іздейміз то есть бyй деген пассивті келеді етістік үш ол міне си бізде Си. was being екеуі бірге келмейді екеуі бір нәрсені білдіреді was being окей би кейін қайтадан бізде етістік үш болу керек б ға тең mazing ол бізде пarбл бір бізге parpl екі керек сондықтан си жауабы дұрыс келесі is always borrowing my newspaper. Present continuous is here to вот қараңдар вот мұғалімдер маған сұрақ қояды қандай сұрақтар тестта келеді тестта келетін нұсқаларды маған жіберіңізші тестта келетін сұрақтарды маған жіберіңізші деп маған мұғалімдер жазады мен білмеймін қандай оймен олар маған жазатынын ә мен жай ғана білікті мұғаліммін мен тест тестқа тест центрге қа, тест қатысым ешқандай жоқ мен бар болғаны үйретемін қалай тест шешуді и кей бір мұғалімдер олардың жүректерінде үміт бар От мен қазір жаттап аламын мен бір жерден қарап аламын аламын бүйтіп аламын и мен бірнәрсе етіп тесттен өтемін жоқ жоқ қарапайым нәрсе айтайын вот міне айтып тұр мынау қандай present continuous деп әр шақтың әр шақтың бес ә, төрт бес ережесі бар әр шақтың төрт бес ереже. ә ережесі бар пresent contins вообще алты ма сондай ереже әр шақтың төрт бес ережесі бар вот міне біреуін жаттап алдыңыз окей қазір мен бір жауап көрсетемін жаттап алдыңыз ал тестте басқасы кесеше ол кезде не істейміз ол кезде осыдай сондықтан курсқа шақырамын курста біз барлық барлық ә, нкт ға байланысты тақырыптардың барлығын өтетін боламыз мына жақта ол аударайық ол егер мен осыны айтқанмын тестт курста always және present continuous келсе бұл ашуды білдіреді ашуланғанды жыңға тигенді білдіреді changing situation емес міне жынға тию немесе сын пікір осы би жауабы дұрыс always present continuous бұл ашу жыңға тию ол әрқашан менің газетімді ала береді бұл адам ашуын білдіріп жатыр ту надоел деген сияқты егер always, ing болса бұл надоел Describe an action which happened at specific time in the past bul past continuous. Express temporary situation Я yeah, бұл present continuous, но бұл не этот, бұған қатысы жоқ бұған қатысы жоқ себебі бұл жақта always плюс present continuous, бұл ашу ашу ашуды да жынға тиюді да білдіреді Тоқтан бізде бейжі жауабы дұрыс и осындай әр шаққа байланысты да 4-5 ереже бар қайталап минимум 4-5. present continuous, вообще 6 ереже бар Осын бәрін жатқа білу керек окей okay, қазір келмейді күзде okay. келеді келесі жылы сәуірде келеді келесі жылы күзде келеді н солай қайталана береді лучше бір рет бәрін оқып алып содан кейін емін еркін жүрген дұрыс келесі то есть қолданылады етістіктен соң шылаумен бірге prevent from, ну и түсінікті prevent from мысалы doing, істеуден алдын алу превент деген алдын алу ғой иә осы а жауаб дұрыс болу керек decide to бізде инфинитив инфинитив agree, тоже бізде инфинитив promise, тоже бізде инфинитив сондықтан бізде міне а жауаб дұрыс прeвент фром g хотя бұл жақта эгриді да біз қосып шесек болады agree with окей okay, ладно оны қоспай ақ все дұрыс бізде а Prevent from doing. нақты мысал міне тұр бізде дұрыс бізде осы а ну мынаны жаттап алу керек мына мына нәрсені жаттап алу керек қайсынан кейін инфинтив қайсынан кейін герунди деген так келесі my computer Uh, necessary н uh, қажетті модельді етістік менің компьютерім ескі бірақ ол әлі өте жақсы жұмыс істейді менің компьютерім would be, ну would, ол окей ол ол кондишнда қолданылады немесе future in the past та да қолданылады но future in the пастта да қолданылса бізге past simple керек жанына кондишн қолданса бізге if деген сияқты сөздер керек олар жоқ сондықтан would жауабы қате Шүт, шүт, ақыл кеңес айтқанда менің компьютерім ескі болуы керек бірақ ол әлі жақсы жұмыс істейді жоқ вот менің ойымша си осы менің компьютерім мүмкін менің компьютерім ескі бірақ ол әлі күшті жұмыс істейді Can be ол жоқ can бұл жақта келмейді can бұл біреудің қабілеті қабілетті көрсеті i can dance i can go i can write деген сияқты may осы жауабы бізде дұрыс And my computer may be old, but it still works really well так келесі choose the opposite of both. ну ботке байланысты мен осы каналда сабақ түсірдім ашық сабақ сол кезде жақта мен көрсеттім оның антонимы бізде neither, емесе neither. осы бізде соның both антонимі антонимы. то бәрінің жауабы а uh Define the correct sentence. Every teacher has to attend the seminars. Yo, there's another of them. Ola bomaida, another ola bomaida. Another million baskane magnan bijet. Both uh, both singing yikadam najakta ushadam. Cgati. Some of her songs are good, but each are each miss, but others. Msalah some. солай ич бұл мына жаққа келмейді д жауабы қате все дұрыс барлық мұғалім мәжбүр қатысуға семинарға Attend қатысу так келесі the listing linking words. сөйлем дейді тізімдік байланыстырушы сөзі бар тізімдік байланыстырушы сөз тізімдік байланыстырышы сөз короче листинг линкинг words ол бірінші екінші соңында басында деген сияқты сөздер All we have a bad habit, such as eating, such as, бұл типа мысал бұл мысал міне finally осы finally деген бізде Окей. So, finally бізде болады finally то есть тізім тізімді көр ең соңында ең соңында осы so, б бі жауап дұрыс болады while бұл бөлек conjunction бөлек conjunction ол mary's booth shy and gnr bot ол да бөлек бөлек сөз сондықтан so, с д бізде болмайды литн линкин ворд ол бізде біріншіден екіншіден басында соңында деген сияқты сөздер сондықтан so, осы finally соған so жатады бұл тізім тізім басында соңында міне тізімдеп тұр finally you will find the hotel at the end of this street окей так келесі transitive and intransitive verb мен бұны талдадым алдыңғы нұсқа талаарда бұл бізде open. Open, соған жатады Open, екеуіне де жатады иә сим шем бұл бізде intransitive, send, бұл бізде transitive. Opening unit A chordic word order Dros Suis Rite A contemporary contemporary zamanawi zamanawi Tipa современный. A contemporary detective story told in the first person a detective contemporary story told in the first uh, person in a contemporary detective story the first person told, the first person told in a contemporary detective story. окей қараңдар біріншіден сын есімнің ретін естеріне түсірейін ол бізде оаком ом мынау контемпорари сол жақта ол бізде эйч заманауи и содан кейін та кішкентай бір зат есім и негізгі зат есім негізгі зат есім ол бізде стори детектив ол бізде мынау кішкентай зат есім сондықтан то есть бізде contemporary детектив story. осы үшеуі бірге жүру керек контемпorary detективe Бұл жауабы қате мыналар ауысып кеткен uh, Contemporary detective story, contemporary detective story. сөз реті қалғандарында дұрыс енді ары қарай жалғастырамыз um, a contemporary detective story, the фst персон тол The first person uh, деген сияқты бұл бастауыш болса мынау баяндауыш болса олар сөйлем басында тұру керек ин сөйлем ортасында тұрады сондықтан с жауабы қате the first person told in a contemporary detective story егер біз етістік және ин дегенді алсақ одан кейін сын есім болу керек бізде мысалы in a polite way told in a polite way polite way міне осылай көбіне егер ин болса етістіктен кейін ин болса біз сосын сын есім и уэйді аламыз бұл көбіне мен айтып тұрған жоқпын бұл жүз пайыз но көбіне осылай болады так, кішкене көрінбей қалды иә қазір дұрыстап жіберемін все енді көріну керек енді көріну керек басымды күшейтіп алайын мен блин авария болып жатыр мынаның окей так вот егер біз міне етістік жазсақ содан кейін ин қойсақ бізде ары қарай немесе ин хаус бірбали сияқты болу керек немесе егер біз сын есім жазатын болсақ бізге ой керек Told in a polite way, сыпайы түрде айтты Way осы түрде то есть айтты in, ну ары түрде деген сияқты болу керек сондықтан д жауабы қате и сонда а жауабы ғана қалды а жауабы ғана қалды бұл жақта и менің осы а жауабы бізде дұрыс а жауабы ғана бізде дұрыс а жауабы ғана бізде дұрыс a contemporary detective story told in the first person заманауи детектив хикаясы баяндалған бірінші от первого лица бірінші кейіппен солай ма бірінші кейіппен бірінші кейіпкермен баяндалған заманауи детектив хикая а жауабы бізде дұрыс болу керек так келесі prase verb turnover to be tricked by somebody to be tricked by somebody, алдану жоқ алдануды білдірмейді to skip on to the next page in a booк иә over, бұл былай бетті былай істеубм келесі бетті істеу ғой using a piece of equipment. жоқ write information on a piece of paper. жоқ жазу ол мен, turn и жазу оның қатысы жоқ сондықтан бізде би жауабы ғана қалды би жауабы қалды skip on to the next page in the book келесі суффикс not forming a noun суффикс зат есімді қорамайтын зат есімге қатысы жоқ суфикс hood зат есім типа neighborhood худ government тоже зат есім бізде зат есім тоже зат есім шип friendship, тоже зат есім able, осы сын есім деген сияқты capable ол сын есім бізде Uh, choose the suffix to form nouns. Танда суффиксті зат есім жасау үшін сам жоқ лесс сын есім несс осы зат есім бізде Darkness, даркнес қараңғы темнота оус сын есім сын есім сондықтан си жауабы дұрыс бізде нес окей okay, да қаша. а все мәтіндерге келдік келді. иә мына мәтінді мен талдадым мына мәтінді мен талдадым алдында бір нұсқа талдаулар болды Gabriela was frustrated because. Frustrated? Despite her, their friendliness, Gabriela didn't feel respected as a leader. Frustrated? After weeks of frustration. Frustration. So, frustration was осыған дейін болды мына абзацта не болды despite their friendliness, Gabriela didn't feel respected as a leader. Gabriela сезінбеді құрметтелінген оны құрметтемеді міне um, she didn't feel respected. осы себепті ол өз өзін мынандай біртүрлі і сезінді жаман сезінді She didn't feel respected келесі the text is mainly about балалар мәтінді өздерің оқып алыңдар мен мына мәтінді талдағанмын алдыңғы бұл бар ә, мәтін ол бізде мә менеджерлер туралы емес мына жақта бір ғана менеджер ол габриэла менеджер quality жоқ ә, сапа туралы айтылған әңгіме жоқ ә, Details. былай кішкене жылтып жіберейін се көрінбей қалды иә мен мына мәтінді талдадым алдыңғы талдауларда бұл бар Uh, details of Swedish Company. жоқ швед компаниясы туралы бұл жақта аса қатты әңгіме болған жоқ Cultural clashes while working. Я, yeah, менің ойымша осы жауабы дұрыс міне what Gabriela was experiencing was a cultural clash in expectations міне осы д жауабы дұрыс болу керек бүкіл әңгіме осы то есть габрилла бразильский стильде да жұмыс істеді да? а шведский компанияда швед компаниясында олар жұмыскерлер швед стилінде жұмыс істеді Габриэла бразиль стилінде жұмыс істеді сол себепті ру а, не даты, мәдениеттік қақтығыс болды Cultural clash – мәдениеттік қақтығыс жұмыстағы мәдениеттік қақтығыс мәдениет бойынша олар қақтығысып қалды қақтығыстар болды так ираркал so, okay. uh, framework is when Hierarchical framework is when hierarchical framework. is when? Because remember. Can't remember. We're talking about. Can't remember. We're talking about. she was used to a more hierarchical framework where the team leader and manager took control and gave specific instructions on how things were to be done. I also need to remember. I remember. I remember. All of Uh, team leader and manager take control and give specific instructions с жауабы бізде дұрыс с жауабы дұрыс так келесі which statement is not true gabrilla was transferred to sweden бұл мәтінде бар қазір мен сендерге оны көрсетемін was transferred in sweden а жауабы қате а жауабы шындық то есть бізге қате жауап табу керек а жауабы шындық а жауабы true бізге false жауап табу керек it was really difficult it was really difficult for Gabriela to manage a new team окей бұны да табайық about her new role but soon she, ол түсінді басқару жаңа командасын болады қиын челлендж қиын болады сондықтан it was really difficult бұл шындық б да бізде true. Бұда да бізде тру нew габриla staff were not used to making decisions democratically габрилланың жаңа командасы staff дегеніміз команда әдет үйренбеген болды демократиялық тұрғыда шешім жасауға демократия шешім жасау деген деген тауып алайық her new staff Uh, her new staff would question her proposals openly in meetings and when she gave them instructions on how to carry out a task, they would often go about uh, go about it in their own way without checking with her. When she announced her decisions on the project, they would continue giving their opinions as if it was still up for discussion. So өз пікірлерін айтуға мынау бізде фолс с бізде фолс и соңғысы габриланы Габрилан шешімдері талқыланған болды ә, жарияланған соң бұл жайлы да ақпарат көрсетейін сендерге ол бізде так міне ол жариялаған кезде олар ә, жалғастырды өз пікірлерін айтуды міне сонда олар әлі бізде өз пікірлерін айта берді жарияланған соң шешімді жарияланған соң сондықтан бізде ә, ди жауабы тру бұл шындық бұл шындық олар өз шешімдерін айта берді сондықтан си жауабы бізде дұрыс себебі си жауабы бізде қате ондай ақпарат мәтінде жоқ так according uh, into the text, gabriela t a challenge in managing because of габрилла қиындықтармен жолықты өйткені иә ы мәдениеттік әртүрлі ерекшеліктер иә а жауабы дұрыс мәдениет то есть швед мәдениеті бар бразильский мәдениет бар екеуі қарама қарсы болып қалды болды то есть жақсы менеджер жақсы менеджер хеpes сдиш жоқ менеджер туралы әңгіме болмады тіл туралы әңгіме болмады жоқ әңгіме бұл жақта тек қана мәдениеттік ерекшеліктер е бізде екінші мәтін иә а жоқ все екінші мәтін бізде Uh, thoroughly means thoroughly means carefully. Thoroughly means carefully. Obviously, very carefully. When you see your orders. In the third paragraph, second line, it refers to. In the third paragraph, uh, it refers to. үшінші параграф ашайық холера бізде бірінші параграф инде крау дейд екінші параграф мынау үшінші параграф вот үшінші параграфты аштық итті табамыз екінші сөйлемдегі ит ол міне міне хиди дейді ол істеді осыны то есть мың жылы доктор лондондағы джон сноу ә, дәлелдеді холера ә, таралды ә, жараланған су арқылы ол істеді осыны то есть нені істеді дәлелдеуді істеді а, мұхи, ә, абайлап ә, жинап ә, статистиканы ә, ауру туралы лондонның бір жерінде то есть ол нені істеді ол сонда мына жақта не істеді ол холераны істемеді ол статистиканы істемеді ол зерттеуді істеді ол зерттеуді істеді ол дәлелдеді дәлелдеу деген зерттеу осы си жауабы дұрыс инфекцияны істемеді ол ит ол бізде research he did research do research сондай сөз тіркесі бар do research. he did research by carefully collecting statistics. ол істеді зерттеуді статистиканы жинап логично ма ол то есть мысалы сендер айтып б жауабы дұрыс ол істеді статистиканы мұқият статистиканы жинап осылай ма ол істеді

unfortunately until the mid th century people believed that the disease traveled through the air. міне 19-шы ғасырдың ортасына дейін адамдар сенді ауру ауамен беріледі деп қате түсіну міне адамдар қате түсінді ауруды бірінші параграф бар бірінші параграф бар Ам, не дд адам көп қалаларда 19-шы ғасырда британияда холера жеңіл тарады көптеген дәргерлер, қате сенді міне тағы да wrong understanding екінші параграф that fresh air and better diet would prevent he disease. hge короче оқымай ақ қойсақ болады ары екінші параграфта уже тауып қойдық біз тағы да үн тапсақ ол ештеңе бізге қоспайды In uh, uh, 1854, a doctor in London, John Snow, John Snow мына жақта қате түсіндік жоқ improvements made to sewers and suppliers of drinking water led to a decrease in death From cholera, иә бұл жақта да жоқ сонда бір мен екі қате түсінік бізде бір мен екіде міне адамдар сенді и дәрігерлер қате сенді бір мен екіде қате түсіну келесі true statement, шын тұжырым air иә жұрттар айтты холера тарады ауамен иә осы дұрыс дұрыс бізде қазір тауып беремін people believed that the disease traveled through the air Cholera is supposed no лоnger exist жұрттар сенеді холера қазір жоқ жоқ холера қазір бар вирус өлмеген вирус бар таза ауа емдей алады халеран. кьюр деген емдеу жоқ таза ауа емдемейді емдейді бізде не емдейді Ө, су суды тазалау емдейді холераны суды тазалап шықты travel through air. жоқ бұл шындық емес шындық ол адамдар сенді холера ауамен таралады холера ауамен таралмайды холера саяхаттайды су арқылы сондықтан д жауабы қате сонда дұрыс жауап бізде а холера адамдар айтты холера ауа арқылы таралады адамдарда сондай сенім болды аудару аудару осы ос дегенде дегенді аударуға менде бөлек сабақ бар осыны қалай аударады осы ын isupposiтті қалай аударады құрметті VIP тариф оқушылары менде осы сабақ бар осы сейд, аудару бірінші орында осы сетті аудара алу керек исппозитті аудара алу керек тоғызыншы сабақтың қосымшасында мен көрсеттім қалай осы екеуін аударады Холера, адамдар қазір сенеді холера осы, адамдар бұрында айтушы okay, еді холера кеттік келесі In the text, uh, there was amited he миед uh, қалып кетті мәтінде не қалып кетті way of studying into the disease illness. Into the illness. то есть uh, зерттеу ауруды зерттеу ол бізде бар міне үшінші параграфта ам, ол ауруды зерттеді дәлелдеді үшінші параграф uh, нақты уақыт қашан ауру uh, ауру ұтылды дейік осылай осы жайлы ақпарат жоқ ә, жолдар қалай қарсыласуға ауруға ауруға қарсыласуға жолдар иә ол базде мәтінде бар ол бізде үшінші параграфта ой төртінші параграфта төртінші параграфта міне бізде тұр қалай ауру тарады ол бізде тоже үшінші параграфта бар қалай ауру тарады су арқылы лас арқылы сонда б туралы ақпарат жоқ қалай қашан ауруды жеңді ондай ақпарат жоқ мәтінде нақты қашан ауруды жеңді мен сендерге сұрағым бар ондай ақпарат жоқ мәтінде Окей. все осымен біз біттік осымен біз мынаны аяқтадық не айтайын деп едім мен лайк и бізде келесі нұсқа талдау болады барлықтарыңызға рахмет назарларыңызға рахмет ух uh, прям мощный нұсқа алла болды сау болайық